Ауыл хавасы не деген тынык. Көкрегіңді керіп тойып нәпес алар екенсең, жан дүниең ләззетке бөленеді. Кең жазық да болса керек, ауыл адамлары сахи ана табиаттың мерімінен нәр алып, адал мінеді менен тұрмыс жолын раушан етіп жатыр. Біз қазір Сүйенлі каналының бойында тұрмыз. Мағлұматтарға қарағанда, бұл канал 1930 жылы Қоңырат районы Шоманай һәмде Қанлыкөл районы халқын су менен тәмилеу мақсатында қол көмегі жәрдемінде қазылған екен. Бүгінгі күнде бұл Сүйенлі каналынан тикарынан сол Бекжап ауыл бұқаралар жиынының аймағы халқы һәм соның менен бірге Саралтын ауыл бұқаралар жиыны аймағында жасаушы халық тұрақты түрде пайдаланып келеді. Біз бүгін дөрітушілік топарымызбенен Қанлыкөл районы Саралтын ауыл бұқаралар жиыны аймағына келдік. Һәм де бұл аймақтың тұрмыс шараяты менен жақыннан танысуға харекет етеміз. Біз Саралтын ауыл бұқаралар жиыны аймағының басылығы Рустем Қодияров менен сөйлесуді мақұл деп таптық. Ассалам алейкум, Рустем аға. Саралтын ауыл бұқаралар жиынының аймағы халқы тикарынан неменен шұғылданады? Саралтын ауыл бұқаралар жиыны районымыздағы ең ірі ауыл бұқаралар жиынының бірі. Бұл жерде халық тығыз жайласқан, көлемі жағынан ең үлкен ауыл бұқаралар жиыны. Бұл жерде 7,5 мыңға шамалас халық қан 1242 қанадан жасайды. Ауыл бірлікте түрлі мүлет уәкілдері. Ауыл халқы ауыл қожалығымен шұғылданады. Суды кем талап ететін егілдер көп егілді биыл. Әсіресе мәш, күнже, шімшке дегендей. Халықтың инфраструктурасының жақсылығы бойынша көп жұмыстар істелді. Айтап өтетін болсақ, мына ауылымыздың ортасынан өтетін оралық көшеміз Жарқын келешек көшесі деп аталады. Сол көше толық түнгі жақтыландырумен тәмелленді. Және қосымша қылып айтатын болсам, 500 салалы қарар бойынша Бозатау ауылы пайызлы көшесі көшелері толық шипес төселіп, абадаластыру жұмыстары алып барылды. Не, һәр бір махаллеге 500 миллион сум қаржы ажыратылғанлығынан һәм менің хабары бар. Енді бұл пулларды, яғни бұл қаржыны мақсатлы жұмсау бағдарында қандай жұмыстар қолға алынбақта? Халқымыздың тұрмыс жағдайын жақсылау бойынша, ауылдардың инфраструктурасын жақсылау бойынша құрметті президентіміз тарапынан әр бір махаллеге 500 миллион пул ажыратылды. Біздер де сол пулды өздеріміздің көше билерімізбен, ауыл ақсақалларымызбен ойласылған алды. Қоразой ауылымыз бар, бұл шетіректе жайласқан. Қыс айларында жауынды күндерде, қарлы күндерде балалардың бақшаға, мектепке барып келу қиын еді. Сөйерге жол салуды ірілестіргенбіз. Біздің аймағымыз мына Сүйенлі каналының бойында жайласқаннан кейін жайласқандықтан диқаншылығымызға Сүйенлі каналының суына пайдаланамыз. Ал ішімдік су үшін бұл жерге өзіміздің сол аймақтың дарматының есебінен вода насосный станциясы құрылған. Ол 42 метр тереңдіктен суды өзі перекаш қылып алып, фильтрлеп, хлорлап халыққа. Біз қазір бұл ауылда сол туылып өскен, һәм де бұл ауылдың ауыл болып, сол рауажлануына үлес қосқан инсанлардың бірін сөйбетке тартпақшымыз, яғни Пыржан ата Шамшетов. Міне, Пыржан аға, бүгінгі күнде сол ауыл халқының тикарғы тұрмысы хақындағы мағлұматлар сол сізде бар. Яғни осы Саралтын ауыл бұқаралар жиыны аймағында бүгінгі күнде ауыл халқы қай дәрежеде тұрмыс кешіріп жатыр? Өзлерінің сол тұрмысынан кеулері тоқ па? Бұл Саралтын аймағы бұл салгершілік қожалық болып түзілгенде 1960-61 жылдары түзілген. Сонан кейін бұл ауыл отырықшы өзі. Бұл қожалық уақытында республикаға белгілі минеткеш жақсы диқандардың жиналған жері, диқандардың минет еткен жері сондай белгілі қожалық бұл. Бұл уақытында біздер 4600 гектар салы бір мың басқа шамалас мал, онысын от жеп, пақта да ектік. Ауылда ойнап өстім, осы ауылдың мектебін бітірдім. Оннан кейін инженер механик специалистім бар, қанегелігім бар. Сүйерді бас инженер болып істедім, бір 10 жыл правком председателі болып істедім. Сүйерді сол бір 40 жылға шамалас жұмыс істедім Сүйерді ауыл қожалығында. Ауыл халқының күнкөрісі қазір биыл өткен жылдарға қарағанда жүде жақсы болды қызым. Не себепті? Біздерде су болды биыл. Бұрында су аз еді. Биыл қазір мен атызға шығып жүрмен, балалар шақырады, атызда көріп бер дейді. Ау баяғы үйренішілік кәр өзі, сосын атызға бараман 500 гектардай жерде күнжі еккен. 500 гектардай. Мәш еккен соған жете қаба. Себебі бұның не? Биыл су болды. Мәселен, сол сіздің жас уақытыңызбенен қазіргі дәуірді салыстыратын болсақ, аспан мен жер шелді парк болса керек. Себебі қазір міне жол бойларына сол жақтыландырушы шырақлар орнатылып, сондан қала берсе, міне
Ылайлы жоллар сол асфальтлы жолларга өзгерди. Асфальт жоллар төселмекте. Бул сиздин турмусуңузга да бир унамлы таасирлерди тийгизип аткарган болсо керек аймак тургундарынын. Быйылгы жылдын ичинде мына бардык жер асфальтланды, асфальтланды. Суу бар, суу бар. Водопровод суу менен суу томилденди толук. Токту кайтарып тартып атырыпты, эле де давам этип атырыпты. Бурунгу столлар болган, сурогун көтөгөн. Ama kazır jüde jaksı kalkın medeniyatı o. Aslında tazalık o. Tazalık. Mineki jaklandırı sivetler var bundan kadar. Sonday derecede jaksı bulup atırdı kazır. Bu, bunun kadir ne? Со ауылда комбайнчы пердеш апа деп атышкан апамызды биз советке тартпакчыбыз. Не пердегүл апа, не өзүңүз со ауыл кожолук тарабында силеген экенсиз. Өзүңүздүн со минет жолуңуз хакында да бир айтып кетсеңиз. Мен Сары Алтында мен туудуп бүттү Сары Алтында. Туулуп өсүп, ошо элим, аулым со кичкентайымдан окууларды бүтүргөндөн кийин мына карарга турмушка чыктым 69-жылы чыгып сөйтүп жана бир механизаторду Кожоелден келип бир окутту сөйтүп ыхласыл болуп окуп бүтүрүп сөйтүп жанагы комбайн айдоого чыгып кеттим. Өзүм бир ыхласыл болдум. Муну күйөөмдүн касында бирге иштештим. Сөйтүп комбайн айдап кеттик. Улакта күн түн со азанда кетесиң, кечте келесиң. Со комбайнды айдап, со токтотпауң керек. План салады. 10-15 000 көрдөн төгүп турдук. Көп тонна-тонна шарларды айдап, со минетимизди костук. Айтор жаксымыз, со алга келип, ушундай дарежеге балдарыбызды үйлөндүрүп, окутуп, жумушка берип, баарын орул-орул жерине улуяга кыздык яга кондуруп, кемпир карып жасап атырбыз. Энди минеттен бакыт тапкан инсанлар, сол турмуштун сол ойлу балент жолдорун, сол өмүрлүк жолдошуңуз менен бирге жеңип чыккан сол хакыйкый каракалпак хаялы деп сол сизди хаялдарга тарип берилсе керек. Азелден дыйканчылык менен бирге шаруашылык тикаргы дарамат дарегине айланган аул калкы өзлөрүнүн минет сүйүкчүлүгү менен шаңарагын тербетип жатыр. Сүйенли каналынын боюна жакын жерден жасалма усулда көл каздырып, балыкчылык тармагын рооҗландырууга бел байлаган заманласыбыздын алып барып атырган жумуштары жөнүндө кызыксынып, онун менен сөйбетлешкен эдик. 1969-жылы бул иске түшүрүлгөн мына көл негизинде. Содан кийин исленбей калып койгон да, бул сол кезде карп деген балык сакланган бул жерде. Караусуз калынган жер эт. Сону аукцион, аукциондон алдык азыр. Бир балам 2003-жылкы баламдын атына алдым. Мына 2,5 гектарды 2000-жылкы баламдын атына ар жанда 3 гектар жерди алдык да. Сөйтүп бул жерди исленип азыр биздер каздырдык. Мамлекеттен субсидия берилдик. Шаңырагыбызда мисалы үчүн 5 адам жумушсуз болсо, азыр 5 адам, 6 адам жумушлуу болду. Сортлап балыкларды айрушуна суун кайтарып коюпбуз. Көлдү каздырганда максатыбыз ортосун балыктын отлайдыгын жерин калдырмасаң болмайт. Бул сайызда уулдурук шашуу керек болот. Балыктын неси солай да өзү көсүү. Беламур бар, буда ак балык бар. Кадимги пёстрыйбыз бар, алаха балыкларым бар, ар түрлүү бөлүп салып коюпбуз да. Энди соң өсүрүп, Кудай кааласа өндүрүп жетиштиребиз деп отурмуз. Ауыл тұрмысы менен жақыннан таңсар екен біз, бұл жердегі жаңылануларға гуа болдық. Өзгеше атмосфераны сезініп, әлпайым, мінез құлқы менен қалбімізге жақын болған замаласларымыздың сәубетінен айрықша зауқландық. Демек, кішіпейіл, сада, қарапайым ауыл қалқы өзлерінің минет сүйікшілігі менен өмір жолын мүсілі бағы бостанға айландырып, тыныштату тұрмыстың бақытлы демлерінен ләзет алып жасамақта. Не кыяшта өз уясына кирип, съемка процесси өз жумагына жетти. Биз бүгүн төрөтүүчүлүк топарыбыз менен Сары Алтын ауыл каралар жыйыны аймагында жасаушы халыктын турмусу менен жакындан таанышууга аракет эттик. Энди бул ауылда жасап атырган ар бир аймак халкы бүгүнкү турмусунан ыраазы болуп жасап атырганлыгын мына өз көзүбүз менен көрдүк. Албетте, бүгүнкү күндө махалелерде амелге асырылып атырган бул жумуштардын баарлыгы халкыбыздын абадан турмусун таминдөөгө кызмет этерине сенемиз.